Шымкентте тұрғын үй құрылысының көлемін арттыру көзделіп отыр. Өйткені шаһарда баспана кезегінде тұрғындар саны 31 мыңнан асып жығылады. Оларға қажетті тұрғын үй салу жұмысына отандық компаниялар тартылмақ. Құрылысқа нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында қолдау көрсетіледі дейді мамандар. Шымкент солтүстік бағытта дамып келеді. Әкімшілік іскерлік орталығының қос қапталы нағыз құрылыс алаңына айналған. Тұрғын үйлері хай-тек стилінде салынатын Шымкент Сити қалашығы да осы бағытта бой көтеріп келеді. Қалада биыл жаңадан салынып жатқан 11 көпқабатты тұрғын үйдің әрқайсысында 54 пәтерден болады. Олар бірінші кезекте баспанаға мұқтаж жандарға беріледі. Мемлекеттік қызметкер Ханзада Түгелбаева талай жылдан бері пәтер жалдап күнелтуде. Тұрғын үй алу үшін кезекке де тұрып қойған. Мен уақыт деген демде өтіп қалды, 5 жыл деген келіп қалды. Құда қаласа, бүгін біліп отырмын, 143-ші екен деп маған өде берді. Қазіргі беріліп атқан тамдар, мына келешек Шымкенттің өте жарқын екінші қаласына айналатын Тұран микрорайонынан. Қалалық тұрғын үй бөліміндегілердің айтуынша, бұрындары пәтер алу үшін 20 жылдап кезекке тұратын. Бұдан былай бұл көрсеткіш біртіндеп қысқара бермек. Өйткені еліміздегі ірі қалалар үштігіне енген Шымкентте тұрғын үй құрылысы мықтап қолға алынған. Соның арқасында бір ғана өткен жылы түрлі бағдарламалар аясында 3,5 мың пәтер ел игілігіне берілген. Биыл бұдан да жоғары болмақ. 16 жыл күттім ғой енді. Бәрібір сенім болды, ол беріледі деген сенім өзімде. 3 бөлмелі пәтер аласыз деп қуанышымда шек болмады. Ұшып барып, документтерімді жинап, жаңа нелерімді жинап, алдым сөйтіп. Кілтімді берді 2016 жыл январь айында беріп, әлеуметтік бағдарламамен кезекке тұрған едім. Өзім жалғыз басты анамын. Екі қыз, бір ұлым бар. Қала аумағындағы құрылыс нұрлы жер бағдарламасы аясында бұдан да ауқымдырақ жүргізілетін болады дейді мамандар. Оған қоса жалға берілетін тұрғын үйлерді халықтың баспанаға мұқтаж тобын анықтап бөліп беретін арнайы қорда құрылмақ. Қазіргі таңда қабылданған нұрлы жер бағдарламасы бойынша екі жаңағы түрін қамтиды тұрғын үйдің. Ол арендный жүйе, жаңағы сатып алу құқығымен жалдамалы тұрғын үй және сатып алу құқығынсыз жалдамалы тұрғын үй деген екі түрін қамтып отыр. Қазіргі таңда оның ішінде халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобына сатып алу құқығынсыз берілетін жаңағы арендалық тұрғын үйді беру көзделінген. Жалға берілетін үйлер салынатын жер қаланың солтүстік аумағынан бөлінген. Одан бөлік басқада бағдарламалар бойынша жаңа үйлер қарқын алған. Тұрғын үй бөліміндегілердің жүргізген талдауына қарағанда қалада пәтер кезегінде тұрған азаматтар саны соңғы 2 жылда 130% артқан. Сондықтан құрылыс қарқынын бәсеңдетуге болмайды дейді мамандар. Қанат Жүнісбек, Берболат Әбішұлы, Нұрмахан Бекмұратов, Шымкент, хабар 24.